Ассалаумы ғалейкум, армысыздар. Бірінші Қарағанды арнасының эфирінде жаңалықтар қызметі, студияда Арман Кенжебек. Бүгін топтамада көретіндеріңіз. Абай аудандық ішкі істер бөлімінің қызметкері есірткі саудалап жатқан жерінде құрықталды. Қылмыстық жолмен қалтасын қалыңдатпақ болған шенді жайында бірер сәттерден соң. Қарағанды қаласының әкімі Нұрлан Әубәкіров тұрғындардың алдында есеп берді. Билік пен бұқара арасында ашық диалог орнап, қордаланған мәселелер сөз болды. Аты танымал алаштанушы Сұлтанхан Жүсіп Қарағандыға келді. Өңір тілшілерімен өткізген кездесуінде Әлихан Бөкейханның 150 жылдығының мән-мағынасына жан-жақты тоқталды. Жаңалықтарымызды рет-ретімен тарқатамыз. Абай аудандық ішкі істер бөлімінің қызметкері есірткі сатумен айналысқан. Оңай олжаға кенелмек болған 26 жастағы Ибрай Төлебаев қылмыс үстінде қолға түсті. Аталмыш іс бойынша сот процесі Қарағанды қалалық мамандандырылған ауданаралық сотында жабық есік жағдайында өтті. Ресми емес мәліметтерге қарағанда қазір полиция өкілі ішкі істер бөліміндегі жұмысынан шығарылған. Бұрынғы тәртіп сақшысы бүгінгі күні героин затын саудалаған үшін айыпталуда. Қылмысы әшкере болғанға дейін ол полиция қызметінде жүрген және уәкілеттілігін асыра пайдаланған. Айыпталушының кінәлі екендігі дәлелденсе, мүлкі тәркіленіп, 10 жылдан 15 жылға дейінгі бас бостандығынан айырылуы мүмкін. Ауданаралық мамандандырылған сотты өткен әрбір іс қоғамның назарына ілігет, талдамалы істер азайған емес. Қазір бұл іс бойынша тергеу жүргізіліп жатыр. Сот төрағасы дәл осындай заң бұзушылықтың Шахтинск қаласында да орын алғандығын айтты. Мұнда қалалық ішкі істер бөлімінің қызметкерлері есірткі дилері Картаеваны бүркемелеп келген. Есірткіге қарсы жедел уәкілетті күрес бөлімінің 4 қызметкеріне мүліктерін тәркілеу бойынша 17 және 16 жылға бас бостандықтарынан айыру туралы үкім шығарылған. Картаева была задержана. Картаева ұсталды. Оған ұзақ мерзімді бас бостандығынан айыру шешімі шығарылды. Бұл іске қатысы бар Таманов пен Мекеев 17 жылға, Кануников пен Гайдаров 16 жылға бас бостандықтарынан айырылды. Мүліктері тәркіленді. Меруерт Балкеева, Төлеген Рашитов, Бахтияр Оспанов, бірінші Қарағанды телеарнасы. Ал үш әйелге спид жұқтырған такси жүргізушісі шартты түрде 4 жылға бас бостандығынан айырылды. Естеріңізге сала кетейік, қатерлі дертке шалдыққан қарағандылық тұрғын азаматтық некеде тұрған әйелі шағым түсіргеннен кейін жауапқа тартылған болатын. Такси жүргізуші емі жоқ дертті біле тұра жұқтырғандығы үшін айыпталды. Тергеу орындары жарты жылға жуық айналысқан істің нүктесі бүгін қойылды. Тергеу барысында мәлім болғаны, 40 жастағы қарағандылық тұрғын өзінің дертін бұрыннан біліп келген. Тіпті спидті емдеу орталығына да тіркеуге тұрған. Алайда ем-дом шараларынан бас тартып, өзінің ауруының қоғамға қаншалықты қауіпті екендігін білетіндігі туралы қолхат жазып берген. Айыпталушы ауру жұққан әйелдердің барлығы да оның жағдайын жақсы білгендігін айтып ақталды. Аталмыш құқық бұзушылық қылмыстық іс бойынша сот айыпталушыны Қазақстан Республикасы қылмыстық кодексінің 116 бабы 3 бөлімі бойынша 4 жылға шартты түрде бас бостандығынан айыру туралы шешім шығарды. Енді оны бекітілген пробация қызметтері қадағалайтын болады. Сот барысында такси жүргізушісі өзінің кінәлі екендігін мойындап кешірім сұрады. Иммунды вирус тапшылығын жұқтырған әйелдерге толықтай материалдық өтемақы төлейтін болды. Сол арқылы барлық талап процессуалдық келісімге келген көрінеді. Бұл білетра спид дертін жұқтырудың алғашқы фактісі емес. Осыған дейін 2014 жылы теміртаулық тұрғын өзінің ауруын жасырып, бірнеше әйелге житс жұқтырған үшін 7 жылға сотталған болатын. Меруерт Балкеева, Төлеген Рашитов, Бахтияр Оспанов, бірінші Қарағанды телеарнасы. 2015 жылы облыстық бюджетке 5 миллиардқа жуық қосымша кіріс түскен. Ал ағымдағы жылы бұл көрсеткіш шамамен 3,7 миллиард теңге көлемінде болады деп жоспарланып отыр. Облыс әкімі Нұрмұхамет Әбдібековтің қатысуымен өткен кезекті кеңес отырысында көлеңкелі экономикаға қарсы тұру мәселелері қарастырылды. Қосымша кіріспен бюджетті толықтырудың бірі жеке мүлікті жариялау болып табылады. 2016 жылдың 1 қаңтарына сәйкес аймағымызда 4,2 миллиард теңгеге әртүрлі нысандар заңдастырылған. Ал биыл жыл соңына дейін 170 нысанды заңдастыру көзделініп отыр. Облыс бойынша екінші деңгейлі банктермен 15 миллион теңге көлемінде ақша заңдастырылды.
Әр түрлі салаларда көлеңкелі экономикаға қарсы тұру бағытында дайындалған жоспар орындалды. Адамдардың өте төменгі деңгейде кіріс енгізуіне, тұрғындардың басқа салаларда кіріс іздеуді қолға алуы себеп. Ол үйді жалға беру, жеке тасымалдау, үйде қызмет көрсету, сауда-саттық тағы басқалары. Көлеңкелі табыс көзі мемлекетке кіріс әкелмейді, себебі біріншіден азаматтар салық төлеуден жалтырады, екіншісі әлеуметтік қолдаудан арылады. Көлеңкелі экономиканың алдын алу үшін сауда орындарында жеке кәсіпкер ретінде тіркелмегендерге бақылау кассаларын қолдану тәртібі бойынша рейдтік тексерістер жүргізіледі. Мұнымен қоса ішкі істер департаменті мен азаматтардың пәтерлерді жалға беруді анықтау бойынша жұмыстар жасалынуда. Осы жоспарлар нәтижесінде өткен жылы 630 салық төлеуші жеке кәсіпкер ретінде тіркеліп, бюджетке 5,8 миллион теңге түскен. Облыс басшысы Нұрмұхамет Әбдібеков салық төлеуден жалтарғандар міндетті түрде анықталатынын айтты. Налог на имущество. Мүлікке төленетін салықтың 1 миллиард 249 миллионын біз ала алдық. 1100-ге жуық салық төлеуші бұған дейін төлемеген салықтарын төледі. Өте тиімді жұмыстар жүргізілді. Осы жылда аталмыш істі қолға аламыз. Жиын соңында аймақ басшысы қала және аудан әкімдеріне жергілікті бюджетке кіріс бөлігінің жылдық жоспарын орындауды тапсырды. Мұнымен қоса мемлекеттік кірістер департаменті мен экономика және қаржы басқармасына жергілікті және облыстық бюджетке түсетін қосымша кірістер бойынша іс-шараларды қадағалау жүктелді. Нұрлат Қонысбай, Олжас Ғаббасов, Бахтияр Аспанов, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Арнамызда аздаған жарнамалық үзіліс, арнамыздан алыстамаңыздар. Көрсетілім демеушісі Galaxy Group компаниясы. Алюгал, Галвин, Хергюль, сауда белгілермен. Галвин – А-классындағы телеселік жүйесі. Ұзақ мерзімділігі 60 жыл. Галвин профилі – аязға төзімді, сенімді, берек. Сапаны бағалайтындар үшін. Хабарымызды жалғастырамыз. Қарағанды қаласының әкімі Нұрлан Әубәкіров Пришахтинский елді мекенінде халық алдында есеп берді. Нұрлан Ерікбекұлы кәсіпкерлік, білім, денсаулық сынды барлық сала бойынша жыл бойы атқарылған жұмыстар жайында баяндап өтті. Сонымен қатар шаһар басшысы Октябрь ауданы тұрғындарының қойған сұрақтарына жауап берді. Нұрлан Әубәкіровтің айтуынша, қаламызда 41 жекеменшік мекемеде 117 мыңнан астам адам жұмыс істейді. Өнім көлемі 476 миллиард теңгені құрайды. Білім бөліміне қарасты 164 білім беру ұйымы және 84 мектеп бар. Онда 15 мыңнан астам оқушы оқиды. Дегенмен 3-6 жас аралығындағы бүлдіршіндердің 94% әлі балабақша кезегінде тұр. Денсаулық сақтау саласы бойынша да түйінді түйткілдер жетерлік. Бастысы маман жетіспеушілігі. Өткен жылы қаламызда 90 дәрігер жұмысқа орналасқан. Кездесуге келгендерге қала әкімі спорт, мәдениет, ауыл шаруашылық, басқа да салалардың жағдайын баяндап берді. Өткен жыл бірқатар мерелі күндерге байланысты болды. Ұлы Отан соғысы жеңісінің 70 жылдығы, Қазақстан Республикасы Конституциясына және Қазақстан Халқы Ассамблеясының 20 жылдығы, Қазақ хандығының құрылғанына 500 жылдығы. Бұдан басқа да қалада әлеуметтік экономикалық даму бағыттары бойынша іс-шаралар өткізілді. Ал Октябрь ауданының тұрғындары болса, әкімге көп жылдан бері орындалмай жатқан уәделерді айтып, мәселелерді көтерді. Атап айтқанда, Шахтер кентіндегі тұрғын үйлерге коммуналдық жағдай жасалмаған, қоғамдық көліктер дұрыс жүрмейтіндіктен қыстың күндері жол жүруде қиынға соғады. Пришахтинскінің көшелерінде жарық жоқ, қараңғы, жолдар жасалмаған, лай батпақ. Пришахтинск вечером, допустим, проехать, практически приехать в Пришахтинск невозможно. Автобусы до 8 часов, после 8 часов уже проехать невозможно. Вдоль 23-го микрорайона, начиная 13-й, 11-й дорожка, заасфальтированная в 70-е годы. С 70-х годов эту дорогу никто не тронул, никто ее не подремонтировал. Шахтерский поселок – это какой-то Носен. Мы живем где-то, наверное, на каком-то полуострове. 20 лет, а то и более у нас нет отопления. Шахтерский поселок – это у нас 145-й маршрут, автобус. Ни утром, ни вечером не уехать. Или из города не приехать в Пришахтинск, ни в Пришахтинский в город. А в общем мы ждем это отопление 20 лет. В грязи, в холоде. Света нету, это же какой-то кошмар. Уже все говорили, да вы вывезли бы нас куда-нибудь в степь километров за 300. Сказали, кто дойдет, кто выживет, а кто нет, кто останется. Проблема она есть.
Мәселе бар және ол әр уақытта да болады. Бірақ бізде қарап отырған жоқпыз. Пришахтинскінің үйлерін жылу орталығына қосу жоспарланған. Жақын арада жүзеге асады деп ойлаймын. Ал Шахтер кентіне жылыту қазандығын салу үшін нұрлы жол бағдарламасына енгізілген. Қалай қаржы бөлінеді, солай салынады. Халықтың арыз шағымын тыңдаған қала әкімі автопарк басшыларымен жүздесіп, қоғамдық көліктердің қатынауын шешуге уәде берді. Жиын барысында қозғалған басқа да мәселелер алдағы уақытта қарастырылады деп сендірді. Жаңабек Нарым, Олжас Қабасов, Бақтияр Оспанов, бірінші Қарағанды телеарнасы. Әлихан Бөкейханның 150 жылдық мерейтойы ЮНЕСКО көлемінде атап өтілмек. Мерейтойдың әлемдік деңгейде мерекеленуіне Сұлтанхан Жүсіп бастаған алаштанушы ғалымдар өлшеусіз еңбек сіңірді. Бүгін Сұлтанхан Жүсіп Орталық Қазақстан газетінің редакциясында қарағандылық тілшілермен сұхбаттасты. Ғалым алашордашылар жайында әңгімелеп, тілшілердің сұрағына жауап берді. Ағымдағы жылы алғаш ұлттық демократиялық мемлекет құрған қайраткер Алашорда партиясының көсемі Әлихан Бөкейханның 150 жылдық мерейтойы. Алаштанушылар көп жылдан бері Әлихан Нұрмұхамедұлы мен ол басқарған Алашорда үкімет жайында қаншама зерттеу жұмыстарын жүргізді. Қытай, Ресей, өзге елдердің мұрағаттарындағы тарихи құжаттарды ана тілімізге аударды. Осы істің басы қасында жүрген Еуразия ұлттық университетіндегі Алаш ғылыми зерттеу институтының директоры Сұлтанхан Жүсіп Қарағанды баспасөзінің қара шаңырағы Орталық Қазақстан газетінде журналистермен кездесті. Көп адамдар осы дастарханға мына үстелдің басында болған ұлықпай келген соң бұлар кімет көпен содан кейін өзің соңғысы емессің алдыңғысы емессің ордасысың ғой. Ғалымның айтуынша, біз шетелдің түрлі технологиясын еліміздің заңына енгіземіз. Халық ол бағдарламаға қалыптасқанша біраз қиындықтар туындайды. Ал алаш арыстары экономика, бизнес, ғылым білім, ауыл шаруашылық салаларын зерттеп, халқымыздың менталитетіне сай еліміздің даму жоспарын жасап кеткен. Әлихан атамыз Жапонияның Мейдзи төңкерісінің еңбектерін, дамыған елдердің тәжірибесін алаш идеясына пайдаланған. Егер алашорда партиясының ұстанымын түрлі сала ғалымдар зерттеп, еліміздің заңына енгізсе, біз дағдарыстан оңай шығар едік, дейді Сұлтанхан Аққұлұлы. Сосын Айханның жазатын бар, тіпті мынау патша тайбанынан бері қарай жазатын Американың, Данияның, Американың, Германияның, Жапонияның бүкіл ең үздік тәжірибесін Америкадан білім алды. Мысалы, ауыл шаруашылығы игергенде Аустралияның, Бельгияның, Данияның, Швейцарияның тәжірибесін пайдаланды. Білім саласында Германияның, Жапонияның. Алашорда үкіметінің негізгі мақсаты барлық түркі халықтарының басын біріктіру болған. Тек кеңес үкіметінің қақпанына түспес үшін Алашорда қазақ мемлекетін құрған. Алаш деген сөздің өзі түркі халықтарының синонимі. Вашингтонда американдықтар ататүрікті түріктер мемлекеттің негізін қалаған көсемі ретінде сезінсе, Әлихан да қазақ мемлекет үшін сондай қайраткер. Бүгінгі ұрпақтың міндеті 150 жылдық мерейтойды өз деңгейінде атап өту. Оған қоса алаш идеясын жастардың санасына сіңіре алсақ, үлкен жетістігіміз болып қалмақ, дейді ғалым. Жаңабек Нарым, Исламбек Оспан, Бақтияр Оспанов, бірінші Қарағанды телеарнасы. Елбасы өзінің халыққа жолдауында ең бастысы күрделі экономикалық кезеңде жұмыс орындарын сақтап қалу, экономикалық ресурстарды үнемдеу екендігін айтқан болатын. Алдағы сайлау науқанында да үнемшілікке басты назар аударылмақ. Кезектен тыс сайлауға байланысты дәл қазіргі жағдай билік өкілдерінің бірігіп, олардан жинақылық пен ортақ шешім қабылдауды талап етеді. Осыған орай біз алдағы сайлау мәселелері туралы Бекемпласт және Казпласт компания тобының бас директоры Сергей Водьканы сөзге тартқан едік. Кезектен тыс сайлау өткізу дер кезінде нақты қабылданған жауапты шешім. Неге десеңіздер, экономиканың бір бағытында жұмыс істейтін маман ретінде мен еңбекпен келген әрбір теңгенің құнын жақсы білемін. Біріншіден біз халық қазынасын үнемдейміз. Оның үстіне тиімді және жедел шешім шығаруда ұлт жоспары тағы да басқа бірнеше бағдарламалар қабылданған. Сайлаудың кезектен тыс өтуі елбасы тапсырмаларын жүзеге асырудың тағы бір жолы деп есептеймін. Теміртауда жоғалып кеткен Владислав Шеллердің әкесі қарағандылықтардан көмек сұрайды. Естеріңізге сала кетейік, өткен жылдың 29 желтоқсанында шамамен түскі 14:30-да үйден шығып әжесіне кеткен 9 жастағы бала діттеген жеріне жетпей ізім қайым жоғалған. Бір айдан астам уақыт жүргізілген іздестіру шаралары әзірге нәтиже бермей отыр. Жақындары амал таусылғандықтан редакциямызға келіп, тұрғындарды іздеу жұмыстарына жұмылдыруды сұрады. Себебі көмек көрсетуге ниет білдірген еріктілер қатары өте аз көрінеді. Бүгінде Теміртаудан бөлек Абай, Саран, Шахтинск және басқа да қалаларға жоғалып кеткен оқушының суретімен хабарландырулар таратылған. Әкесі Сергей Владиславты Қарағандының оңтүстік шығысындағы Язев көшесінен көргендер бар екендігін айтады. Алайда бұл ақпарат та әлі расталмай отыр. Очень большая просьба.
Сіздерден өтініп сұрайтыным, бос уақыттарыңыз бар болса, іздеу жұмыстарына көмектессеңіздер екен. Баланы іздеп табуға белсенділік танытуларыңызды өтінемін. Владиславты көрген болсаңыздар, немесе іздеу жұмыстарына ерікті түрде көмектескіңіз келсе, онда байланыс телефондар арқылы хабарласуларыңызды сұраймыз. Байланыс телефондары Қарағанды қаласы бойынша 8-702-173-28-23, Теміртау қаласы бойынша 8-705-400-15-08, 8-705-188-15-92. Қайырымдылық керуені Қарағандыда сал ауруына шалдыққан науқастарға көмектесу мақсатындағы республикалық акция аясында екі балаға қаржылай қолдау көрсетілді. Аймағымызда шараны қолға алған облысты Қазақстан халқы ассамблеясы жанындағы аналар кеңесі енді құлыншақ балалар үйіне көмек ұйымдастыруды жоспарлап отыр. Барлық 23 адамның басын құраған облыстық кеңестің құрамында дәрігерлер, мұғалімдер, көпбалалы аналар да бар. Адамгершілік құндылықтарын жоғары қоятын олар бүгінде сал ауруына шалдыққан балаларға көмек көрсетуді қолға алған. Қазақстан халқы ассамблеясына Қарағанды қаласынан екі ана өтініш берген көрінеді. Бүгінде олардың өтініштері қаралып, тиісті қаржылай көмек көрсетілді. Енді аналар мүгедек балаларын Ресейге апарып, ем-дом алуға мүмкіндік алды. Айта кету керек, қаржы этномәдени орталықтарының қызметкерлері мен қайырымды жандардың ұйытқы болуымен жиналған болатын. Қайырымдылық жасауға көшкен аналар кеңесі тағы бір ілкімді бастаманың жаршысы ретінде танылды. Олар ата-анасынан қараусыз қалған құлыншақ балалар үйінің тәрбиеленушілерін өз қарамағына алуды жоспарлап отыр. Ондағы әрбір жасқа үлкен үміт сыйлап, жақсылық жасамақ. Олардың айтары о балаларға көп. О балалар әрине ана алақанына зәру балалар. Біз оларға бір адамгершілік тұрғыда көмек көрсетпекпіз, қамқор жасамақпыз. Ол және де бір жылмен мүмкін бітпесте, кейін достасып, үлкен ана болып оларға қоғамдық. Сондай жұмыс болуына біз әрине сенгіміз келеді. Қазақстан халқы ассамблеясының бұл бастамасы Астана қаласында 27 қарашада қайырымдылық ұйымдары мен меценаттардың қатысуымен республикалық съезде қолға алынған болатын. Аталмыш акция бір жыл бойы жалғасатын болады. Нұрлат Қонысбай, Исламбек Оспан, Бақтияр Оспанов, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Биыл ел тәуелсіздігіне 25 жыл толады. Осы уақыт ішінде еліміздің қол жеткізген жетістіктері аймағымыздағы Нұр Отан партиясы филиалының өкілдері ұйымдастырған кездесудің тақырыбы болды. Басқосуға ардагерлер кеңесінің мүшелері, кәсіпкерлер ассоциациясы мен азаматтық альянс өкілдері және түрлі жастар ұйымдары қатысты. Өткен ширек ғасырға жоқ уақыт егемендігін енді ғана алып, әлемдік сахнада өзін танытқан біздің еліміз үшін толайым табыстарға толы жыл болды. Нарықтық экономиканы дамыта отырып, үлкен реформаларды іске асырды. Алдымен экономика, одан кейін саясат деген елбасы ұстанымы халықтың әлеуметтік жағдайын арттыруға, ел экономикасын дамытуға негіз болды. Біздің еліміз, біздің Қазақстан Республикасы 25 жылдың ішінде мынау басқа мемлекеттер бірнеше 10 жылдықта жасамаған жетістіктеріне біз қол жеткізіп отырмыз. Оны алайық, экономика саласында біз нарықтық экономиканы дамытуда үлкен жетістіктерге жеттік. Жиында бас қосқандар елбасы жолдауы біздің еліміз үшін, оның қоғамдық, әлеуметтік, саяси бағыттар үшін маңызды қадамдар мен үлкен жауапкершілік жүктелетінін атап өтті. Ең бірінші кезекте халықты жұмыспен қамту, оның әл-ауқатын жақсарту тұрды. Президенттің әр жыл сайынғы жолдауы тың бастамалар мен халық қолдауына ие болып келеді. Тәуелсіздік алған уақыттың ішінде Қазақстан әлемдік қауымдастықта өзінің орнын алды. Бүгінгі күнге дейін азаматтық бейбітшілік пен келісім саяси шарттарда да, әлеуметтік экономикалық тұрақтылықта да өте сәтті дамып келеді. Қазақстан жолы 2050 бір мақсат, бір мүдде, бір болашақ және нұрлы жол болашаққа бастар жол бағдарламасында Қазақстанның даму деңгейлері нақты көрсетілген. Сондай ақ келелі кездесуде өткен жылғы жұмыстар қорытындыланды. Жиналғандар бір ауыздан дағдарысқа қарсы бағдарламаны іске асыру шеңберінде алда атқарылатын істер көп деді. Бүгінгі күнге дейін облыста жастар ұйымдары да, ардагерлер кеңесі де түрлі қоғамдық іс-шараларды атқаруда белсенділік танытуда. Біздің бүгінгі күнге дейін жеткен жетістіктеріміздің барлығы да елбасының көрегендігі мен парасаттылығының арқасында. Біз әлемдік дағдарыстан артта қалмаймыз. Бізде дағдарысты жеңудің жолдары бар. Бізде дамудың даңғыл жолын нақтылап берген бағдарламалар, ұлт жоспары, 100 нақты қадам, 5 институционалдың реформа бар. Біз оны тұтас қоғам болып іске асырамыз.
Дөңгелек үстелге жиналғандар барлық қиыншылықты тек еңбек пен бірлік қана шешеді десті. Сонымен қатар тәуелсіздіктің 25 жылдығына дейінгі істелінген шаралар талқыланды. Меруерт Балкиева, Исламбек Оспан, Бахтияр Оспанов, бірінші Қарағанды телеарнасы. Және хабарымыздың соңында қарағандылық жастардың білімі мен қатар дене дайындықтары да сынға түсті. Жастар орталығы қала күніне орай спорттық квест ойынын ұйымдастырды. Сайысқа 30-дан астам үміткер қатысты. Олар шаңғы теуіп жарысып, интеллектуалдық сұрақтарға жауап іздеді. Қарағанды қалалық әкімдігінің қолдауымен өткен City Quest-те жастар 5 топқа бөлініп сайысты. Каскад алаңынан шаңғы жарысымен бастаған сайыскерлер шаһардың 10 түрлі нысанында болды. Ернар Қадырбай Қарағанды экономикалық университетінің намысын арқалап келген. Талай жарыстарда жүлдегер болып жүрген сайыскер бұл жолда бәйгеден үмітті. Спорттық тұрғыдан да, жаңағы интеллектуалдық тұрғыдан да алғанда екеуін қосып өткізіп жатқан қызықты ойын болып өтуде. Яғни бұл жерде командалар арасындағы жасөспірімдердің квесті бұл. Мен жаңағы интеллектуалдық сұрақтарға Қарағанды күніне дегенсін, Қарағанды жайлы сұрақтарға дайындалдым, сосын спорттық неше түрлі ойындарға дайындалып келдім. Енді көрсетеміз. Аталмыш шара Нүркен Әбдіров ескерткіші, орталық әмбебап дүкені, орталық саябақ сияқты көрнекті орындарда жалғасты. Бұл орындарда командалар үйлестірушілердің көмегімен туған қаласы жөнінде сұрақтарға жауап берді. Бес команда аталған 10 орынға кезекпен кезек барып отырды. Әр станция тақырыпқа сәйкес тапсырмалардан құралады. Егер де осы тапсырмаларды орындап, 10 станциядан өткен қатысушылар яғни жеңімпаз атанады, яғни кластқа ие болады. Көңілді жарыс қорытындысында барлық қатысушыға Сәкен Сейфуллин атындағы Қазақ драма театрына билеттер мен жеңімпаз командаларға мейрамханаларға 10-20 мың теңгенің көлемінде сертификаттар берілді. Жаңабек Наров, Исламбек Оспан, Бахтияр Оспанов, бірінші Қарағанды телеарнасы. Арнамыздың тілшілері дайындаған ақпараттар легі осындай болды. Назарларыңызға рахмет. Эфирде жағымды жаңалықтармен жүздесейік.